Армысыздар, орталық коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңынан біз тікелей эфирді бастаймыз. Бүгінгі баспасөз конференциясы Қазақстан халқына қоғамдық әлеуметтік қорының жұмысының барысы туралы болмақ. Спикерлеріміз Қазақстан халқына қоғамдық әлеуметтік қорының төрағасы Жәмішев Болат Бидахметұлы және осы қордың төраға орынбасары Шыңғысбаева Ләззат Алтынбекқызы. Қош келдіңіздер. Алдымен Болат Бидахметұлы, сөз өзіңізде. Рахмет. Саламатсыз, құрметті әріптестер. Осы айдың ортасында Қазақстан халқына жұмыс бастағаны 3 ай болады. Бірақ әлі жолдың басындамыз, айтуға болады. Мы в начале пути все-таки, несмотря на 3 месяца своей деятельности, организационные вопросы в целом решены, но полноценная деятельность фонда, конечно, возможно только тогда, когда фонд выстроит всю свою линейку тех продуктов благотворительной помощи, которые фонд будет оказывать. И в этом направлении работа продолжается. Ровно 2 недели назад попечительский совет утвердил план работы фонда, утвердил основные направления, основные подходы работы фонда. Ну, вот, собственно, об этом я и хотел сегодня на этой встрече рассказать. Ну, во-первых, в фонд поступило 126 миллиардов тенге. Это достаточно большая сумма, которая позволяет развернуть достаточно серьезную и большую работу. Работа была начата с самого первого дня, несмотря на то, что фактически у фонда на тот момент не было ни штата, ни ничего, но тем не менее мы начали работу вместе с членами попечительского совета по лекарственному обеспечению больных орфанными заболеваниями. Ну, это одно из важных направлений нашей деятельности. Мы об этом докладываем на каждой встрече. Сегодня я могу сказать, что мы решили, наверное, в этом вопросе самую важную задачу. Вместе с Министерством здравоохранения, местными исполнительными органами мы определились с тем контингентом, которому помощь может и должен оказать фонд Казахстан халқына. Но дело в том, что все-таки, несмотря на то, что лечение орфанных заболеваний относится к гарантированному объему медицинской помощи, и тем не менее по разным причинам, которые я там не собираюсь комментировать, все-таки остались те, кого нет там в бюджетных заявках по финансированию лекарственного обеспечения. Сегодня мы определили, что 201 ребенок, который болен орфанными заболеваниями, и те, кто нуждается там в персональном обеспечении лекарственными средствами, мы этот список определили вместе с Минздравом, с местными исполнительными органами. И, собственно, сейчас вместе с экспертным комитетом фонда, в работе которого участвуют квалифицированные врачи и члены попечительского совета, тоже члены этого комитета, отрабатываются все организационные вопросы для того, чтобы мы могли оказать помощь. И самым сложным, наверное, во всем этом сейчас, на данном этапе, уже после того, как мы выявили списки, то является это налаживание прямых связей с производителями лекарств. Все это зарубежные фармацевтические компании. Большинство, не большинство, все-таки значительная часть этих препаратов зарегистрирована в нашей стране, но тем не менее мы налаживаем взаимодействие непосредственно с производителями этих лекарств. По незарегистрированным препаратам мы делаем то же самое. И вот сейчас мы находимся на этапе отработки договоров с этими компаниями. Ну, далее, конечно, после того, как мы обеспечим этими лекарственными средствами 201 ребенка,
Мы уверены, что уже они есть в бюджетной заявке, уточненной бюджетной заявке, которую подал Минздрав. И я полагаю, что со следующего года эти дети будут наравне с другими получать эти лекарственные препараты за счет государственных средств. Но, тем не менее, если будут появляться те, кто такую помощь не получает, то фонд «Казахстан халқына», безусловно, будет выполнять свою роль с тем, чтобы по таким тяжелым заболеваниям, как орфанные, никто не оставался без помощи. Здесь мы работаем вместе с государственными органами и вместе с общественными организациями. И думаю, что вот такой уровень, когда все будут получать своевременно необходимые лекарства, мы этого достигнем. Орфанные заболевания, они достаточно обширный список. Здесь еще необходимо будет отработать, каким образом мы будем помощь оказывать медицинским центрам, где уже лекарства предоставляются не конкретно каким-то больным поименно, а в клинике. И необходимость в такой помощи, она тоже постоянно возникает, поскольку много препаратов не зарегистрированных, и по разным причинам их просто невозможно приобрести за счет государственных средств. Мы здесь отрабатываем вопросы контроля за расходованием таких средств и, собственно, отрабатываем сами подходы, каким образом мы будем участвовать в помощи нашим медицинским организациям в закрытии потребностей вот в таких незарегистрированных препаратах и прочих, которых по разным причинам невозможно сегодня приобрести. Следующее направление, которым мы занимаемся, это тоже сфера медицины. Нам утвердили как одно из основных направлений деятельности это скрининг аудиологически, офтальмологически новорожденных детей. Это предполагает обеспечение соответствующим оборудованием перинатальных центров с тем, чтобы не допускать в будущем, выявлять на ранней стадии, не допускать в будущем инвалидизацию детей по слуху и зрению. Такая практика существует во многих странах, причем я не говорю о развитых и в развивающихся, это широко применяется, но этого нет в нашей стране. Поэтому фонд посчитал, что это направление вполне соответствует нашим задачам, и такую программу мы сейчас совместно с проектным офисом правительства в соответствии с медицинскими организациями мы такую программу прорабатываем. И я полагаю, что если даже она будет этапной, то основные ее цели будут уже достигнуты в текущем году. По медицинскому направлению и в такой же мере относится к социальному направлению, мы уже начали реализовывать поддержку детей в части обеспечения их средствами технической реабилитации, бионических, в данном случае речь идет о бионических протезах. У нас в стране есть несколько предприятий, которые производят бионические протезы. Мы в работу приняли заявку по 2 детям, одновременно прорабатывая это направление уже в деталях, как большую программу, в которой кроме обеспечения бионическими протезами детей, то, что будет в обязательном порядке, мы также посмотрим, в какой части мы можем обеспечивать подобными протезами взрослое население, но это мы критерии, подходы и тот контингент, которому такая помощь будет оказываться, мы определим в этой программе, которая готовится. Также к нам обращаются очень много также это технические средства реабилитации, это вот по коляскам для инвалидов. Но
здесь мы пока на стадии определения контингента. Мы не хотели бы, скажем так, создавать ситуацию, при которой наша помощь стала бы конкурировать с помощью государства в этом направлении. Мы хотели бы быть только необходимым дополнением, закрывать те случаи, которые, скажем так, повысят в целом в стране эффективность такой помощи, как государственной, так и негосударственной. И серьезным вопросом, которым мы занимались и отрабатывали его с руководителями специализированных медицинских центров, это вопрос лечения за рубежом. У нас сегодня заявок поступило 300 заявок с просьбой проплатить лечение за рубежом, и плюс еще 200 подобные же заявки, но уже связанные там с трансплантацией органов. Мы проводили встречу, выработали те направления, где наша помощь могла бы быть эффективной. Мы ни в коем случае не можем и не должны пытаться замещать ту помощь, которую оказывает государство. Отправляя за рубеж, государство это делает только в тех случаях, когда нет возможности операции, какие-то операции делать в нашей стране и направляет. Это целая система, которая предполагает, как прежде всего определение необходимости отправки за рубеж, и дальше решение всех организационных вопросов по выбору соответствующего медучреждения, условий, договоров. Наш фонд не может заниматься определением, кого отправлять за рубеж, кого не отправлять за рубеж. Наш фонд не может заниматься определением, в какие медицинские центры мировые лучше отправлять, обсуждать стоимость этого лечения. Этим всем занимается уполномоченный орган государственный, и мы для себя определили, что в тех случаях, когда уполномоченный государственный орган предполагает отправку за рубеж, но по каким-то техническим вопросам, скажем так, отказывает пациенту, упершись в букву какого-то нормативного правового акта, мы готовы помочь читать эти нормативные правовые акты в пользу пациента, а не в пользу буквы этого нормативного документа. И 2 детей мы уже отправили за рубеж, 1 ребенка в Москву, поскольку условия оплаты, которые применяет государство, не устроили российскую клинику, и по этой причине ребенка не могли отправить за рубеж. Во втором случае ребенок улетел на сложную операцию, сейчас там находится, в Корее, и здесь ему в кардиологическом центре такую помощь оказать не могли, но в Корее его можно было доставить только спецтранспортом. Эта помощь тоже государством не оказывается. И плюс саму операцию проплатил один частный фонд, который всегда работает инкогнито, никогда не афиширует свою помощь, но он оплатил. Мы подключились, оплатили доставку спецавиацией. И то есть мы начали помогать именно по своей формуле тем, кто нуждается в лечении за рубежом, но мы отказываем тем, кто принимает решение самостоятельно о лечении за рубежом. Заканчиваются деньги, и нам пишут, деньги закончились, поэтому просим оказать помощь. В этом случае мы не можем оказать помощь, мы не знаем. У нас, я уже говорил о том, что возможности определять ни стоимость, ни потребность, ни целесообразность мы не можем. Мы можем только быть частью какой-то понятной системы, и в данном случае я ее ранее, так сказать, обрисовал. Мы взаимодействуем с общественными организациями, которые предлагают разные инициативы в сфере развития, повышения уровня сельского образования. И сейчас создали рабочий комитет, рабочую группу с тем, чтобы были выработаны предложения по реализации благотворительных проектов в сфере повышения сельского образования. Мы буквально у нас сегодня встреча состоялась с
Самрукказнатрастом, фонд, который взаимодействует, который работает в сфере благотворительности, и мы определялись о сотрудничестве, и, в общем-то, мы увидели, что в их планах, в наших планах, и плюс в планах еще разных благотворительных организаций есть создание центров реабилитации особенных детей, и это большие проекты, которые требуют достаточно больших организационных усилий. Мы такие проекты по развитию таких центров реабилитации для особенных детей в регионах нашей страны будем реализовывать. Ну и мы несколько задержались с такими, ну, скажем так, с началом работы с инициаторами программ проектов, поскольку мы разработали критерии отбора таких проектов, разместили их на сайте. Мы будем реализовывать те проекты, которые соответствуют нашим требованиям, смысл которых он очень простой. Эти проекты должны быть, ну, прежде всего, эффективными в части оказания помощи нуждающимся. Во-вторых, они должны быть устойчивыми, то есть не должно быть такого, что проект не может существовать без какого-либо постоянного там финансирования. Поэтому мы таким образом собираемся структурировать или помогать структурировать проекты, помогать масштабировать эти проекты общественным организациям, которыми этим занимаются. Это касается и оснащения спортивных залов с тем, чтобы обеспечить более широкую доступность этих залов для молодежи, и также, чтобы эти залы могли использоваться для реабилитации особенных детей. Ну вот, собственно, это то, чем сейчас занимается фонд. Как вы понимаете, те программы, проекты, которыми мы занимаемся, они требуют достаточно больших организационных усилий, но это проекты не на то, чтобы как-то одноразово использовать деньги. Мы стараемся работать по проектам, которые бы были полезны для многих и многие годы. Спасибо за внимание. Наверное, на этом я закончу. Вот моя коллега Лизат, наверное, еще также добавит в той части, в какой я не сказал. И далее мы ответим на вопросы. Рахмет, саламатсыздар ма? Барша қазақстандықтарды осы қасиетті Рамазан айы ниеттеріңіз қабыл болсын деп айтқым келеді. Содан бастайын. Енді осы жаңа айтып кеттік, жұмыс істеп жатқан мерзімі 3 айда біраз жұмыстар жасалынды. Ең басты кетейін деген жиі сұрап жатқан бізде сұрақтар. Ана қаңтар оқиғасында 19 бізде қаза тапқан және 106 ішкі істер министрліктері бар, ұлттық қауіпсіздік министрліктері бар. Қорғаныс министрліктен енді қызметкерлеріне көмек көрсеттіңіздер. 451 миллион деп барлығы енді оқып жатыр, ақпаратымыз бар ресми сайтымызда. Бірақ енді өзіміздің қарапайым азаматтар олардың мәселесі не болып жатыр деп. Сол туралы айтып кетейін дегенім, енді қаза болған 3 азаматтың отбасы мүшелеріне ақшалай төлемдер жіберілді. Жалпы олардың жазатайым оқиғасын құрбаны екенін құзырлы органдар растап берді. Сондай-ақ зардап шеккен бізде 3 баланың және қайтыс болған 2 баланың отбасыларына ақшалай төлемдер берілді. Жалпы төлем сомасы 44 миллион болды. Енді қазірде бізде осы тізімдер келіп жатыр, және де 13 адамның бейбіт тұрғынның туыстарына ақша көмектесу реті қазір қарастырылып жатыр, өйткені керекті ақпаратты біз сол туыстарынан жинап жатырмыз. Енді жалпы көмек беріліп жатқан мәселе туралы қысқаша айтып кетейін.
бізде айтамыз СМА деген, бұлшықет атрофиясы аурумен бірінші топта бізде 22, оның ішінде 20 бала, 2 ересек адам, азамат, және де олардың керекті осы ЭКС заключениялармен берілген дәрі-дәрмектерлер контрактыларға қол қойылып, қазіргі кезеңде соның препараттарының закуптары алып, нелердің бәрін келісім шарттарын жасап жатырмыз. Және де естіп жатырсыздар, 4 баланың бізде СМА дейміз, язолген СМА препараты алып келіп Қазақстанға осы жерде оқыту, біздің дәрігерлердің топтарын оқыту арасында өткізілді, 4 балаға енгізілді. Шүкір, барлығы енді қазір балалар өздерінің мерзімі сондай енді адаптивный вариант болып жатыр, бірақ жалпы прогноздары жақсы болып жатыр. Оған да барлығымыз қуанып жатырмыз. Енді тағы қосып айтып кетейін дегенім, бізде жаңа Болат Бедахметович айткендей, Мәскеу қаласына біз бір өзіміздің өтініш жазған қыз баланы жіберіп жатырмыз. Және де барлықтарыңыз оқыған шығарсыздар, кішкентай батыр бала бар, Атырауда әкесі шырылдап жүгіріп жүрді. Бұл жерде жүрегі ауру, қиын өзінің бір несі, типі, ол жерде Қазақстанда емделмейді деген соң, өздерінің денсаулық министрлігінің құзырлы органы бізге өтінішпен шыққан. Жалпы жаңа айтып кеткенде бір қор өздері ұсыныс жасап, оның Сеулдағы операциясына, жасау отасына өздері аударды, ақшан төлемін. Ал енді біз оның санавиациясын төлеп бердік. Жақсы ұшақпен жетіп, Сеулда қазір өздерінің клиникасына жатқызып, әкесінің бүгін отчет ретінде фотографиясын жіберді, бізге оны қарап өзімізде барлығымыз қуанып жатырмыз. Енді біз тек қана осы арнайы өзіміздің өтініш жүріп жатқан азаматтарымызға көмектен сыртында, жаңа айтып кеткендей, өзіміздің мемлекеттік емес ұйымдармен бірлесіп, қорлармен бірлесіп, біраз жобалар бастайық деп жатырмыз. Сайтымызда, ресми сайтымызда біз критерийларды жаздық. Қандай қор немесе үкіметтік емес ұйым өзінің ұсынысымен, қандай жобасымен бізге серіктес ретінде өзінің өтінімін жібере алады. Соның барлығын қарап, көрмеген, естімеген болып жатса, осы сіздердің ақпараттың жеткізгеннен кейін қатысса да болады. Тағы оның арасында енді жаңа айтып кеттік, орфандық дедік, және трансплантация дедік, онкология, мүгедектерге бионикалық протездерді айтып жатырмыз. Тек қана балалар емес, ол жерде енді қарастырылып жатыр, өйткені бір өтінім түскен бізге айтып кетейінді. Орта жастағы ер азамат мемлекеттен алған протезі ыңғайсыз, өзінің функцияларына, қолының функцияларына келмейді. Сол үшін бізге өтінім жазған. Жақсы бионический протез болса, мен оны барып жұмысқа тіркеліп, жұмыс істеп, өзімнің отбасымды асырай алатындай, сондай мүмкіншілік болатын дегендей ұсыныстарды түсіп жатыр. Оларды қолдау үшін қазіргі кезде біраз осы біздің мемлекетте өзіміздің отандық шығарып жатқан компаниялар, сол бионический протездердің сборкаларын жасап жатқан, солармен қазір ақылдасып жатырмыз. Бұл жобаны да қалай атқару керек, қалай осы балаларға көмек көрсету керек. Және де инвалидный коляска дейміз, оның да біраз мәселесі бар, өйткені кішкентай балалар оның мемлекеттен бөлінетін бірнеше жылға мерзімде бөлінеді, бірақ ол бала өсіп кетеді. Ол балаға осы коляска ыңғайсыз деп бірнеше ата-аналар бізге өтінімдерін жіберіп жатыр. Осы пациентский организация дейміз, олар да жіберіп жатыр. Бір 50-60 шақты біз тек қана өзіміздің порталымызға келіп жатқан өтініштер. Осындай бізге жақсы коляска алып берсеңіздер, балаларымызды далаға шығарсақ та, бір ыңғайлы үйдің ішінде де, үйдің сыртында да дегенде осындай мәселені көтеріп жатыр. Онды қолдайық деп, өзіміз осындай қамқоршылық кеңесімен бекітіп, жобаны бастап кеттік. Енді
Біз қазір атамекенім.kz-ның порталында IT-технический дейміз ғой, енді аудит, аудит смяқты жасау үшін өзіміздің тех тапсырысты дайындап беріп жатырмыз. Өйткені біраз енді өзіміздің қазір айтады ғой, программный деймін, бағдарлама, өзіміздің бағдарламаларымыз болып жатыр, және жобаларымыз болып жатыр, және қандай көмек енді халық қандай талап етіп отыр көмекті, оның да біраз анализін жасадық, сараптамаларын. Оны қазір реттеп, осы керекті продуктілерді жасап, өзіміздің сайтымызды соған адаптация жасауымыз керек деп бел болып, ол да жұмыс басталып жатыр. Енді қордың қазіргі мәселесі ауылда, аудандардағы мектептегі балалардың оқу білімі, соның және де тек қана оқушылар емес, мұғалімдердің де білімдерін арттыру, соған біраз жобаларды енгізсек деп жатырмыз. Оны біздің қорымыздың тарапында құрастырылған осы азаматтарымыз бар, азаматшаларымыз белсенді осы білім саласында жұмыс істеп жүрген. Сол кісілер бізде сарапшылық комитет дейміз. Сол комитет арқылы біраз жобаларды қарастырып, және де бір бағдарлама жасақсақ деп, сондай оймен қазірде жұмысты атқарып жасап жатырмыз. Енді ауыл мен ауданның мәселесі көп, бірақ бірінші білімнен бастайық, ары қаратай басқа да әлеуметтік мәселелерді қарастырып, көмек үшін созамыз деп, солай шешім қабылдап отырмыз. Жалпы қысқаша толықтырып кетсем осы, сұрақтар болса, ары қаратай сұраққа көшеміз. Рахмет. Рахмет. Енді сұрақ жауапқа көшсек, Хабар 24 телеарнасынан Рухани Баужанова сұрақ қойғыз келеді. Сәлеметсіздер ме, құрметті қонақтар. Сіздің соңғы айтып кеткен жаңа ауылдағы мектеп балаларына көмек көрсетеміз деген бастамаларыңыз бар екен, сол жайында толығырақ айтып кетесіз бе? Рахмет сұрағыңызға. Бізде енді жаңа айттым ғой, сарапшылар комитеті бар, әртүрлі білім жағында қазір жаңадан осы сәуірдің бірінші отырысы, алғашқы отырысы өтті. Ол жерде де біраз ой пікірлер болды. Жалпы мектепте көмек көрсету қандай? Осы салада қазіргі жұмыс істеп жүрген үкіметтік емес ұйымдар, қорлар бар. Біраз өздері күштері келгенше жобаларын атқарып жатыр. Біреусі кабинет робототехники дейміз, сондай кабинет ашып жатыр. Біреулері методический көмек көрсетіп жатыр. Біреулері инфрақұрылымдық көмек көрсетіп жатыр. Бір топтары, олар бір қор, олар мектептегі спорт залдарын қолдардан келгенше ремонтын жасап, сол жерге инвентарь, спорт инвентарьдар нетіп жатыр да, алып беріп жатыр. Сондай мәселелерді біз күшейту мәселесі, біз қалай қосыламыз? Біз серіктес ретінде қосыламыз да, оларды бір ауылда жасап жатса, неге осы жобаны екінші ауылға да көшірмеу? Сол серіктес болып, солармен бірге қосылып, бір бағдарлама болса, осыны қазір қарастырып, бекіткен соң, осы біздің сарапшылар комитеті білім саласындағы өздері брифингқа шығып, журналистердің алдарына өздері бағдарламаларын паш етіп, презентациясын жасап, және де халықтың өз ой пікірлерін алып, ары қаратай жұмысқа енгіземіз деп осындай жоспар болып жатыр. Түсінім бойынша ауыл мектептеріндегі техникалық жетіспей жатады, инфрақұрылымын соған көмек қой негізінде. Бізде бір жоба бар, мысалы айтып кетейін да. Енді ол қор бізге қалай ұсыныс берді? Өзінің шамасы келгенше біраз IT бағдарламалары бар екен, проектный мәселе. Жалпы тек қана айтишник емес, айтады ғой, профессия будущего. Маман ретінде осы ауылдағы балаларды оқыту. IT маманы болса, әр салада қазір IT маманы керек, өйткені өзінің отбасын, айтады ғой, балық емес қармақ беру, ертең күні асырап нанын сатып алатындай, сондай жағдайға келтіру үшін қазір кішкентай кезінен осы дамытатын және де білімін артыратын сондай жобаларды қоссақ па деп жоспарлап отырмыз. Мен қосылып осы
тема туралы өз ойымды айтайын. Я совсем коротко сказал, что мы планируем реализовывать программу по развитию, повышению уровня сельского образования. Но важно понимать, что мы не Министерство образования, мы не можем на себя брать эту функцию, но мы можем помочь тем благотворительным организациям, которые в этом направлении имеют какие-либо не просто проекты, а уже имеют опыт реализации, помочь их масштабировать с тем, чтобы все-таки движение в сторону повышения уровня сельского образования, оно началось. Сегодня, если посмотреть всевозможные рейтинги, в том числе официальные рейтинги Минобра, то если городское образование в городских школах относительно повышается, то сельское образование, уровень сельского образования, он снижается. Это очень тревожная ситуация. Здесь, безусловно, должны предприниматься шаги. Мы не можем на себя, скажем так, брать ответственность и говорить о том, что мы знаем, как и что делать. Но мы, вот наш фонд, мы никакие программы не сидим и не выдумываем. Мы смотрим, какой опыт есть у благотворительных организаций в нашей стране, и определяемся, какие программы мы могли бы масштабировать в рамках страны и кому помочь. Есть программа, которая создает методологические центры, позволяет создать методологические центры в сельских районах. Сегодня в 5 районах работают не то что филиалы ниш, но школы, которые работают по программам ниш. Их оснастил частный благотворительный фонд, эти школы, и эти школы существенно повысили уровень своей подготовки учеников. Они могут быть методологическими центрами для всех школ этих 5 районов. Мы полагаем, что если мы будем участвовать в такой программе, это позволит расширить сеть таких школ, которые работают по современным методикам и будут в свою очередь служить методологическими центрами. Есть инициативы, когда решается проблема недостатка учителей в малообеспеченных школах, потому что плохо, когда учитель один предметник по физике ведет и химию, и биологию, и все, поскольку нет других учителей. Лучше, когда он ведет этот предмет в нескольких школах в пределах доступности, периодически посещая эти школы для контроля уровня знаний. Но есть программы по развитию дистанционного онлайн-обучения. У нас достаточно активно использовалось и в школах онлайн-обучение, но проблема этого онлайн-обучения в том, что, собственно, те подходы, которые используются в офлайн обучении, их просто перекладывали в онлайн, и понятно, что это разные подходы к обучению, разные методологии обучения, и здесь есть инициативы относительно того, каким образом эти вопросы решить. В общем, мы пытаемся найти, масштабировать те проекты, которые показали свою эффективность, с тем, чтобы все-таки обозначить путь, не решить проблему сельского образования, это посильно только государству. А что касается нашего фонда, это все-таки показать эффективность тех инициатив частных благотворительных организаций, которые направлены на повышение сельского образования. Поэтому здесь важно понимать, какие задачи мы ставим, исходя из наших возможностей, и исходя из тех возможностей, какие имеют наши партнеры, с которыми мы будем взаимодействовать. Есть еще проекты, которые в этом направлении работают, я их все не перечисляю, но мы готовы их поддерживать, потому что они все нацелены на повышение уровня сельского образования. Спасибо. Спасибо. Ирина Панфилова, Хабар 24. Добрый день. Когда фонд только создали, пошел сразу большой поток финансов туда. Хотелось бы узнать, как сейчас обстоят дела, насколько казахстанцы регулярно перечисляют средства, или сейчас уже активность упала?
Знаете, 126 миллиардов поступило, и основная часть – это крупные плательщики. Крупные плательщики перечислили где-то ориентировочно в пределах 3% от своего налогооблагаемого дохода. Это, собственно, вся сумма, которая идет на вычеты, и, следовательно, это вся сумма, какую они с учетом действующего налогового законодательства станут перечислять и перечислили. У нас достаточно большое количество средних предприятий, которые тоже перечислили существенные суммы. Мы полагаем, что эти предприятия, собственно, я полагаю, что они тоже по текущему году вполне возможно уже исполнили те свои планы, которые намечали. Мы видим участие в пополнении фонда сейчас совершенно в другом направлении. К нам поступают деньги, пусть небольшие суммы, но достаточное количество людей, физических лиц, которые там Каспий и КЗ сбрасывают нам суммы, и мы думаем двигаться по следующему пути с тем, чтобы способствовать помочь тем людям, которые хотят заниматься благотворительностью, это сделать. Но, допустим, мы говорим о бионических протезах. Поскольку бионический протез – это с начала обращения до замеров, до изготовления, это несколько месяцев, даже нормальные сроки для их изготовления, то мы планируем на нашем сайте размещать информацию о таких детях. Когда мы разработаем программу, это будут не только дети, с тем, чтобы население помогало конкретно тем, кого они видят и кому хотят помочь. И это будет по многим направлениям такой подход использоваться. И, кроме того, мы видим доноров еще по другим проектам. Допустим, по оснащению спортивных залов с инициаторами этого проекта мы сказали, ремонтировать мы залы не будем. Если некому зал отремонтировать, значит, этот зал не сильно кому и нужен. Значит, они должны будут найти деньги или за счет местных исполнительных органов, или за счет местных спонсоров. Далее мы сказали, мы не будем содержать никаких тренеров. Если зал кому-то нужен, значит, должны быть люди, которые это организуют. И достаточно много бизнесменов, которые готовы помогать, но готовы помогать в своем городе, в своем районе, селе, на своей улице, но не хотят перечислять в этот фонд. Поэтому основную свою задачу мы видим в том, чтобы с одной стороны таким образом реализовывать проекты фонда, с другой стороны дать возможность тем, кто хочет помочь, помогать не вообще, а конкретно реализовывать какой-то проект или помогать конкретному человеку. Когда конкретному человеку, я уверен, те суммы, которые сейчас к нам поступают, физические лица сбрасывают, я думаю, что это существенно сумма увеличится. Спасибо. Второй вопрос хотелось бы узнать. Очень часто в семьях болеют несколько детей, например, да, и такое случается. Может ли семья надеяться на помощь повторно? Или, например, ребенка уже прооперировали, да, за счет средств, которые вы, допустим, с фонда, да, ему перечислили, но ему нужна повторная операция. Может или нет? Или такие случаи пока не рассматривают? Знаете, все-таки есть очень большие населения относительно фонда. Да? Сейчас эти ожидания несколько снизились. Мы считаем, то, что они снизились в той части, в какой мы не работаем, мы считаем это положительным, поскольку первоначально все считали, что там можно жилищные вопросы через этот фонд решить или погашать кредиты. С этим разобрались и наше население, и все. Но что касается медицинской помощи, все-таки у нас гарантированный объем, да, охватывает основную часть медицинских услуг. Что касается страхового за счет фонда социального медицинского страхования, то он, по сути,
основная часть населения может рассчитывать на помощь этого фонда. Поэтому правильнее двигаться исходя, ориентируясь на государство, на эти источники. Наш фонд может быть эффективным только там, где по каким-либо причинам помощь государства не может быть оказана. Вот я говорил там про лечение за рубежом, мы также взаимодействуем там, встречались с руководителями медицинских центров, онкологических. Мы договорились, что мы будем помогать по тем направлениям, которые у них не закрываются за счет бюджетов. Это сложные заболевания, и часто назначаются незарегистрированные в стране препараты. И понятно, что за счет бюджета их не купишь. Плюс еще какие-то проблемы, по которым это нельзя сделать. Вот здесь мы можем помогать. Но вообще ориентировать население, что если какая-то проблема, пиши в фонд, это совершенно неправильный подход. И у нас нет никаких ограничений. Один раз мы помогли или 2 раза помогли. Просто вопрос в другом. Должна быть эта помощь оказана нами или не должна, а не в количестве раз. Нет, я спрашивала как раз вот про деток, например, у которых орфанные заболевания. Да. То есть... Хорошо. Дополню чуть-чуть. Вот по орфанным заболеваниям, кстати, вот списки, которые у нас и до этого были, да, я вот озвучила, что 22 пациента, сейчас вот 16 муковисцидоз. Также у нас вот недавно еще пришли еще 17 пациентов. В целом с МИО, да, с управлением здравоохранения сейчас разделяемся, чтобы прям пофамильно закрепить, кого они должны обеспечить, кого мы. И я хочу сказать, что у нас есть такие семьи, у которых по несколько детей. И они прям, братья и сестры, родные, которым мы покупаем эти препараты. А каждый препарат стоит очень дорого. То есть поэтому да, в этом плане... вот продолжу, да. Знаете, это орфанные заболевания. Орфанные заболевания – это редкие, тяжелые заболевания, где лечение... тот список, о котором вот сейчас Лиза сказала, там, знаете, стоимость от 150 миллионов до 500 миллионов. То есть это длинный список, который, лекарства, которые точно никакой семье не под силу. Поэтому орфанные заболевания – это отдельно. А вот все прочие случаи, да, по орфанам мы движемся буквально пофамильно, по спискам, которые отработали с Минздравом, с местными исполнительными органами. Все остальные случаи – это все-таки правильней обращаться в клиники, а уже с клиники к нам обращаются по тем вопросам, которые для них нерешаемы вот по тем причинам, которые я там назвал. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Келесі сұрақ Сәбит Әлдебай, Қазақстан телеарнасынан. Бар ма екен Сәбит Әлдебай? Жоқ сияқты, иә. Атамекен бизнес телеарнасынан Саят Ермек осында сұрақ қояды. Кеш жарық. Менің 3 сұрағым бар, бірақ қысқа нұсқа жауап берсеңіздер, көп уақыттарыңызды алмаймын. Бірінші сұрағым, бір өтінішті қарау қанша уақыт алады? Өйткені мысалы кей жағдайларда болады, балаға көмек, қаржылай көмек 1-2 күн ғана уақыт бар деген сияқты шұғыл көмек керек, немесе өлім аузында жатқан жағдайлар болады. Егер осындай ата-аналар өтініш жасайтын болса, өтініш қанша уақыт ішінде қаралады? Және оны шұғыл қарау мүмкіндігі бар ма? Біздің қорға оңай өтініштер келмейді. Сондықтан қарайтын уақыт аз болмайды, бірақ кейде шешімді біз тез шешуіміз керек. Кореяға жіберген баланы шешімді тура 1-2 күнде шешу керек еді. Өйткені жағдайы өте, сол баланың жағдайы өте қиын болған. Сосын Ресейге операцияға кішкентай қызды жібердік қой, ол да 1-2 күнде шешімге келдік. Бірақ сұрақтардың көбісі оңай емес, бірақ біз көмек жәрдем берсек та, оны дайындау үшін көп уақыт керек. Бионический протез туралы.
ол алдымен біз анау ортопедический заводтармен біз әлі бастаған жоқпыз ғой. Біз бір бізге шартқа отыру керек солармен. Сосын өйткені біз әлі бірінші рет жасасақ, бізге программаны дайындау керек, бағдарламаны. Сол бағдарламаны біз попечительский советке шығарамыз да, бірақ сосын осы бірінші, екінші бала мүмкін көп уақыт кетсе соған, келесі балаларға мен ойлаймын, біз автомат ретінде істеп жүреміз. Әзірше біз сол процедураларды дайындап жатырмыз. Бізде осы ортопедический заводтарда айтқанда, бізде әлі солармен ешқандай шартты ештеңе жоқ. Сондықтан шартқа отырғасын жұмыстар тез жүргізіледі. Сондықтан наша проблема в том, что мы сейчас находимся все-таки в периоде, вот все считают, что 3 месяца работаем, что такого сложного отдавать деньги? Раздавать деньги несложно, но мы их не раздаем. Мы пытаемся оказывать помощь на системном уровне. Системный уровень предполагает взаимодействие с государственными органами, с предприятиями, с медицинскими организациями, выстраивание системы. После того, как мы выстроим систему, понятно, что дальше, во-первых, населению будет понятно, где мы помогаем, где не помогаем, а во-вторых, понятно, что это в организационном плане это будет все достаточно быстро. Сейчас основная проблема то, что мы все еще находимся в стадии организационной. Поэтому сегодняшние сроки не показательны. Түсінікті. Енді бұл қор негізі кезінде Қазақстанда байыған, өзіне дәулет жинаған байлар енді қазақ халқына көмектессін деген мақсатта жасалған ғой. Бірақ манағы қордағы ақша салғандардың тізімін көре отырып, мысалға цифрлық даму министрлігінің 1,5 миллион теңге, Нұр-Сұлтан қаласы әкімдігінің 1 миллион теңге, экология министрлігінің 1 миллион 300 мың теңге аударғанын көріп отырмыз. Бірақ олар мысалы жеке тұлғалар немесе ұжымның атынан деп жазылмаған, министрліктің атынан деп жазылған. Яғни бұл бюджет ақшасы болуы мүмкін бе, әлде жұмыскерлерден бір күндік жалақы жиналған ақша ма, жалпы түсіндіріп кетсеңіздер осы жерде. Мен болсам солай ойламаймын. Бұл қор тек қана байлар ақшасы көп, сондықтан осы қорға ақшаны беріп жатыр. Осы үлкен мекеме болса, ол көп ақшаны жіберді, өйткені 3% налогооблагаемый доход дейміз ғой, содан 3% көп ақша шығады. Қалғандары қандай өздері қандай шешімге келді, қандай ақшаны біздің қорға жіберу керек екенін сонша жіберді. Оларға бәріне де көп рахмет, өйткені олар берген ақша біз айтқан бағдарламалар арқылы халыққа барады. Сондықтан осылай қарауға болмайды. И вообще вот такой подход, который изначально был, что вроде как некая такая обязаловка, вот вы там и вы должны заплатить, такого нет. Все эти крупные организации, они занимаются активно благотворительной деятельностью по одной простой причине. У них очень большие коллективы, они часто являются градообразующими предприятиями. И не обращать внимания на социальное самочувствие граждан тех населенных пунктов, где они работают, это непозволительная роскошь, поэтому все предприятия достаточно активно этой благотворительной занимались, но сейчас, после январских событий, после призыва президента, понятно, что основную часть средств текущего года они направили в фонд. Мы полагаем, что крупные предприятия, наш бизнес будет и в дальнейшем
оказывать помощь, но помощь это будет строиться уже исходя из того, что фонд все-таки должен будет в течение этого года выстроить всю свою работу, выстроить всю линейку своей благотворительной помощи с тем, чтобы было понятно, на какие цели идут эти деньги. Плательщикам в этот фонд не все равно, на что тратятся деньги. Мы с каждым из них подписали договор с тем, что фонд будет направлять деньги исключительно на уставные задачи и ни на какие иные. Поэтому здесь вот отношения партнеров. И здесь нельзя вообще вопросы ставить так, как вы ставите с позиции чьей-то обязанности. Есть, если говорить об обязанности, у фонда есть обязанность эффективно работать. У доноров обязанности какие-то суммы платить, такой обязанности все-таки нет. Это добровольные пожертвования. Это не мои слова, во-первых, слова президента, которые он озвучивал на встрече с бизнесом. Я помню все слова, просто то, как вы интерпретировали, это ваши слова. Я хорошо помню, что говорил президент. То, как вы интерпретировали, это лично ваши слова, поэтому я отвечаю вам. Жақсы, үшінші сұрақ. Бұған дейін қордың жұмысы барынша 100% ашық болады деп айтылды. Енді Болат Бидахметұлы, сізге мынандай сұрақ. Қор төрағасы ретінде айлығыңыз қанша, және қор қызметкерлеріне жалақы сол қордағы ақшадан төлене ме, және қор қызметкерлері премия дейміз ғой, ақшалай сыйақы ала ма? Мен ол сұраққа білмеймін қанша рет жауап бердім. Мен жалақы алмаймын қордан. Ол біріншіден. Қордың аппараты қазір 17 кісі. Орталық жалақы 500 мың теңгеден аса, бірақ осындай журналистер өте ұнатады ғой осы сұрақты қоюға, жалақыңыз қанша деп. Бірақ бәрі кім жауап берсе де, олар айтады, қолға аламын осындай ақшаны. Мен айтқан ақша ол қолға түсетін ақша емес, ол гросс. Одан налогтарын бәрін алу керек, НПФ, одан бәрін алғанда ол мүмкін 400 мың болатын шығар. Бірақ осындай жалақы біздің министерстволарда. Одан төмен болса, бізде стейтінгісі табылмайды, өйткені жұмыс оңай емес, күні түні, сондықтан біз тура министерстволарда қандай жалақы бар, сондай жалақы қорда. Бірақ министерстволарда премияларды алса, бізде ешқандай премиялар жоқ. Қамқоршылық кеңесі де тегін жұмыс істейді, Жақсы, рахмет көп-көп. Рахмет. Рахмет, Саят, құрметті әріптестер. Регламент бойынша әр журналист 2 сұрақ жауап беруге құқылы, сондықтан бір-біріміздің уақытымызды алмайық. Келесі сұрақ Улыс Медиа Zoom арқылы қосылайын деп отыр. Махамбет Абжанға береміз. Махамбет. Саламатсыздар ма? Махамбет Абжан, Улыс Медиа. Саламатсыз ба? Я тыңдап отырмыз. Секунду. Сұрағыңыз қойсаңыз, Махамбет. Скажите, пожалуйста, кто учредители фонда и по какому принципу эти люди были избраны? Было решено, что они станут учредителями? Или это был уже готовый фонд, в который было решено собирать деньги? Спасибо. Хорошо. Вопрос, который в феврале активно задавали, потом как-то в марте, в апреле не задавали, но я на него отвечу еще раз. Значит, вообще учредители, 2 юридических, 2 физических лица, это общественники, которые активно работали с Министерством здравоохранения по
вопросам орфанных заболеваний. Дело в том, что в конце прошлого года прорабатывался вопрос о создании фонда по типу «Круг добра» российского, который занимается исключительно помощью больным с орфанными заболеваниями. И в конце прошлого года предполагалось, что такой же фонд будет создан в нашей стране. Но случились январские события, и формат фонда, мандат фонда изменились, он стал значительно шире. Помощь больным с орфанными заболеваниями только стала частью мандата этого фонда. Ну и поскольку январские события, в общем-то, подталкивали правительство к достаточно быстрым действиям, ну, собственно, те, кто там активно участвовал при подготовке фонда в прежней концепции, но они, ну, собственно, и выступили учредителями. Значит, в соответствии с законом о благотворительной деятельности высшим органом фонда является попечительский совет. Мы планируем внести изменения в устав в этой части, и все-таки в соответствии, если законом о некоммерческих организациях высший орган – это собрание учредителей, то в соответствии с законом о благотворительной деятельности, а наш фонд благотворительный, высшим органом является попечительский совет. Попечительский совет, ну, состоит из… Сегодня из 14 членов там 12 присутствует, и все это достаточно известные люди. Председатель фонда Казахстан еңбек Пя, наш известный кардиохирург, и все члены попечительского совета достаточно, ну, известные, если кто-то может быть всем, кто-то достаточно широкому кругу людей. И вот ключевые решения принимаются этим попечительским советом. Они работают на общественных началах. Это вот аппарат фонда работает за зарплату. Ну, я исключение, я вхожу в аппарат фонда, не в попечительский совет, я просто работаю без зарплаты. А все остальные члены попечительского совета, они в принципе работают на бесплатной основе. Спасибо. Спасибо. И второй вопрос от редакции LosMedia.kz. Гарантируете ли вы, что все будет чисто в этом фонде, ведь там, где вы руководили, те же БРК и Жусанбанк, оказалось все не так чисто, как хотелось бы? Спасибо. Значит, я могу сказать, что этот фонд, безусловно, находится и будет находиться под пристальным вниманием. Если и, безусловно, все было и будет прозрачно и чисто, что касается моего руководства в БРК, то на самом деле у нас не было в БРК проблемных кредитов. Вообще, знаете, эффективность руководителя банка надо оценивать через лет 7-8, когда портфель созреет, потому что на момент выдачи кредита все кредиты хорошие. Так что я проработал в банке 5 лет, 3 года как ушел. Если посмотреть портфель банка, это надежный, чистый портфель, нет проблемных займов, нет просрочек, нет ничего. Поэтому ваш вопрос, я так понимаю, просто как желание хайпануть, но говорить о том, что в БРК какие-то проблемы есть, их нет и не было. Ни в течение 5 лет, пока я работал, ни сейчас, после того, как я 3 года ушел. Надежный, качественный портфель этого банка подтверждается высокими рейтингами этого банка и показателями, финансовыми показателями, которые ежегодно публикуются. Что касается Жусанбанка, я был в совете директоров Жусанбанка, и я оттуда ушел в 2020 году, в 2019 зашел, в 2020 я уже в этом совете директоров не работал. И те решения,
которые сейчас активно обсуждаются относительно выплаты там дивидендов, не публикования финансовой отчетности, это меня там в банке не было. Поэтому я не знаю, что вы конкретно имели в виду, но я просто говорю о том, что сейчас активно в прессе публикуется. Это вот там дивиденды, вопросы дивидендов, вопросы непубликации отчетности. Я в этом банке в совете директоров не работал за этот период. Так что, если что-то еще по моей биографии вас интересует, пожалуйста. Спасибо. Спасибо за ответ. Спасибо. Келесі сұрақ Жанар Сердалина, Best News, сұрағын жіберген екен. Продолжаются ли поступления на счета фонда? Если да, то почему перестала поступать информация о движении средств? Это первый вопрос. Сейчас информация о... Да-да. Угу. Информация на сайте та, какая есть, и те выплаты, которые мы произвели, они, собственно, это все выплаты, которые были сделаны. Последние две выплаты, вот то, что там лечение за рубежом, они на сайте, по-моему, тоже есть. Это вот то, что вчера проплачивали, на сайте, по-моему, сегодня есть. В общем, на сайте есть вся информация. Если вы думаете, что нет большого там движения по денежным средствам, ну, это то, что есть, то есть. Но она вся. Что еще? Спасибо. И второй вопрос. Расходы на какие цели и на какую сумму планируются со счета фонда до конца апреля? Не знаю, что я вот... Хорошо. Сейчас, не, я готов ответить позже. Да. Как-то... Жанар Сердалина. Поступляя расходы на какие цели, на какую сумму планируется до конца апреля текущего года. Апрель у нас сегодня середина. И у нас, вот мы ведь взяли обязательство, это было решение, в данном случае, я говорю, решение попечительского совета, оказать благотворительную помощь родственникам погибших, случайных жертв январских событий и гражданским лицам. Мы это однажды делали, после этого мы получили от компетентных органов еще список случайных жертв январских событий. Буквально вчера мы получили координаты родственников этих жертв, с тем, чтобы с ними отработать реквизиты их, в общем, получить их счета, вообще отработать получателей. И, я думаю, что на следующей неделе мы проплатим, выплатим эту помощь в соответствии с решением попечительского совета. Я полагаю, что большая сумма будет по орфанникам, поскольку сейчас идут переговоры с поставщиками. Какая сейчас сказать не могу, поскольку мы сейчас это активно отрабатываем, уточняем списки, названия этих лекарств и все прочее, что связано с приобретением лекарств. Поэтому, я думаю, эта сумма будет в апреле выплачена. Спасибо. Хорошо, спасибо. И следующий вопрос с портала Информбюро КИЗ. Амина Смакова хочет через Zoom задать вопрос. Амина? Всем добрый день. Булат Бидахметович, у меня пару только уточняющих, но на другие вы уже ответили ранее. Просто сейчас, как я понимаю, фонд добровольный, то есть взносы, то есть вносят деньги. А если все-таки примут закон, то получается это будет не добровольно? То есть будет ли как-то фонд регулировать, например, суммы, какие-то уточнения будут носить, если, например, закон такой примут, обязывающий предпринимателей вносить деньги в фонд?
Спасибо. Мне неизвестно ни о каком законопроекте, в соответствии с которым кто-то в обязательном порядке должен был бы вносить деньги в фонд. Такого проекта закона нет. Хорошо, спасибо. Но если все-таки? Но его нет. Хорошо, спасибо. Хорошо, следующий вопрос. Айнура Коскина, Вести КГ. Вести КГ. Айнура Коскина хочет задать вопрос. Да, Айнур Коскина, добрый день. Здравствуйте. У меня один уточняющий вопрос. Вы сказали про аппарат фонда. Скажите, пожалуйста, сколько человек работает? 17 человек. Вообще штат у нас 25, но сейчас нас работает 17. Это не считая вас, да? А почему вы меня считать не хотите? Я просто пытаюсь средне посчитать, сколько денег уходит на содержание аппарата, поэтому... В общем, да. Ну, а я ответил на вопрос. Пожалуйста, следующий. То есть без вас 16 человек со средней зарплатой на руки 400 тысяч. Спасибо. Понятно. А второй вопрос у меня касательно тех людей, которые скончались во время январских событий. Возможно, даже кто-то из них и есть в каком-то из дел, но дела, во всяком случае, в публичном поле у нас еще не появлялось, что вот эти вот скончавшиеся люди, они были там признаны судом, скажем так, виновными, да, в организации январских событий или там, я не знаю, в участии. Но они все-таки, многие из них скончались, и у них остались семьи, у многих много детей, и сейчас фактически им помогают простые граждане Казахстана, собирая деньги. Вот скажите, по большому счету дети же ни в чем не виноваты, да, которые остались без кормильца. Могут ли такие вот семьи, которые остались без кормильца, обращаться в фонд Казахстан Халкана, или это не предусмотрено? Знаете, у нас обращение по разным каналам. Значит, первое обращение было там омбудсмена Азимовой, второе обращение было детского омбудсмена, и третье было уже непосредственно от самих граждан через портал, то есть каналов, по которым к нам поступают заявления, их, собственно, несколько. Основной, конечно, это вот мы предлагаем через портал. Я, в общем-то, в данном случае мы действуем исходя из того решения, которое принял попечительский совет, это оказать помощь родственникам погибших гражданских лиц, оказавшихся случайными жертвами. Понятно, что эти случайные и неслучайные мы определить не в состоянии. Ни вы, ни мы, фонд, никто не в состоянии определить, кроме следственных органов, которые по каждому случаю там расследуют уголовные дела. И по мере того, как от компетентных органов мы отправляем им и получаем информацию, что да, действительно, обстоятельства расследования, которые там наверное, еще и не все, понятно, завершились, выявлено, что кто-то действительно стал случайными жертвами, погибли, мы родственникам этих людей оказываем помощь. То есть мы действуем, исходя из того решения, которое было принято, и кто в этом списке окажется, мы просто технически отрабатываем и никаких прогнозов не строим. Известно, что всего погибло 211 гражданских лиц. Сейчас там 8 семьям, 8 мы заплатили, 13 еще должны заплатить, это всего лишь 21, это 10-я часть. По остальным, я полагаю, мы по мере завершения следственных действий мы будем получать информацию. Скажите, а будете ли вы рассматривать заявления от родственников тех
людей, которые, ну, в основном мужчин, да, тех мужчин, которые погибли после того, как были помещены в СИЗО. Там, то есть... Мы все фамилии, которые получаем, мы отправляем на согласование в компетентные органы. Мы никак не отсеиваем, никаких критериев не выстраиваем, никаких условий не ставим. Мы направляем все фамилии. Я знаю, что в числе тех 13, о которых я сейчас сказал, которых мы сейчас реквизиты, один такой есть, да. Это я знаю точно. Спасибо большое за ответ. До свидания. Рахмет. Багдат Асылбек, Азаттық радиосынан Zoom арқылы сұрақ қойғысы келеді. Багдат. Добрый день. Мой первый вопрос немножко похож на вопрос Айнур Коскиной, но хотелось уточнить. Вот только что озвучили, что 21 погибший определен как случайный, да, погибшие? Да. Ага. И по остальным сейчас ведутся работы по установлению, да? Ну, вы же информацией, наверное, если этим интересуетесь, больше моего знаете. Следственные действия продолжаются. И по кейсам, скольки погибших уже, на какую общую сумму уже выплачены? И какова сумма выплаты одной семье случайно погибшего человека? 7 миллионов. Это и гражданские, и военнослужащие или отдельно? Да. Если речь идет о погибшем, неважно, военнослужащий, не военнослужащий, 7 миллионов тенге. Уточняющий вопрос. На предыдущем брифинге в феврале было сказано, что из гражданского населения в первую очередь будете оказывать помощь семьям убитых, но если будут поступать обращения по тяжело раненым, случайно оказавшимся на месте события, то им также будете помогать. Были ли такие обращения и начались ли выплаты тяжело раненым? Ну, я ведь, мне кажется, дал исчерпывающий ответ, что попечительский совет принял решение оказывать помощь семьям погибших, случайных жертв январских событий. Точка. Нет, еще раз повторю, на прошлом брифинге было сказано, что планируете в будущем при поступлении обращений от семей тяжело раненых, получивших увечья. Никаких других решений фондом не принималось. Далее, и знаете, причина, наверное, мы, в конце концов, мы благотворительная организация, да, мы не в состоянии оценить случайные раненые, не случайные, мы это не в состоянии сделать, вы же это понимаете. Поэтому мы берем на себя то, что мы в состоянии формализовать и сделать. То, что мы сделать не в состоянии, вопрос не в деньгах, а вопрос в том, что мы понятия не имеем, каким образом, в принципе, возможно какому-либо фонду или какому-либо журналисту вообще разбираться, кто случайно ранен, кто не случайно ранен. Я думаю, вы со мной согласитесь, что ни вы этого никогда не сможете сделать, ни мы этого не сможем сделать. Спасибо. Отсюда второй вопрос. Как проходят работы по установлению случайных жертв среди погибших при январских событиях? Вот только что вы рассказывали, что отрабатываете вместе с следственными органами. Вот, получается, этим данным, которые предоставляют следственные органы, можно верить безапелляционно или их тоже как-то перепроверяете? Знаете, это если когда-либо выяснится, что мы в этом направлении где-то ошиблись, я не вижу проблемы. Мы благотворительная организация, мы окажем помощь семьям погибших. И поэтому для нас, если все-таки есть те, кто готов каким-то образом это подтвердить, что это случайная жертва, для нас этого достаточно.
Просто ведь есть презумпция невиновности о том, что совершал ли преступление или нет, устанавливает суд. И хотелось узнать, как поступаете в той ситуации, когда условно в полиции говорят вам, что этот человек террорист, его ликвидировали, а родственники говорят, что он не совершал преступление. И в такой ситуации какое решение принимаете? Ну, во-первых, следственные действия еще не закончились. Поэтому я думаю, что мы все-таки дождемся завершения всех следственных действий и вынесения решений. Потом определимся. Рахмет. Спасибо. Рахмет. Келесі сұрақ. Неге KZ Маржан Сабет? Әріптестер, қысқаша сұрақ қояйық және қысқаша уақытты сыйлайық, өйткені бізде баспасөз конференция уақыты шектеулі. Маржан Сабет, неге KZ? Бізге жіберген екен сұраға. Елімізде айықпас дертпен ауырып жатқан балалар өте көп. Әлбетте олардың барлығына бірде көмектесу мүмкін емес. Қазақстан халқына қорына қандай дертке шалдыққан балалар өтінім бере алады, оның нақты бір талаптары бар ма дейді. Сіздер бұл сұраққа жауап бердіңіздер? Егер алып қосарларыңыз бар болса? Жалпы біз ешқандай шектеу қоймағанбыз. Мынандай бізге ұсыныс бере аласыздар, өтінім, мынандай бере алмайсыздар. Өйткені біз маман емеспіз, біз дәрігер емеспіз. Денсаулық саласына келгенде, денсаулық министрлігімен қоян-қолтық жұмыс істеп, әр өтінімді бөлек жеке қарап, оның шешімін қабылдау, ол сондай бірлесіп жұмыс бірлескен. Сол моменттегіні ол біз көмектесе аламыз ба, көмектесе алмаймыз, сол моментте шешіледі. Ал енді алдын ала біз мынандай бізге жібермеңдер деп, оны біз ешкімге айтқан жоқпыз. Яғни әр жағдайда жеке қарастырасыздар. Қазақстан халқына қоры бөлген қаражаттың мақсатты жұмсалуы қалай қадағаланады? Сіздер бөлген қаражат мақсатты жұмсалды ма, жоқ па, сол қалай қадағаланады? Біз қаржылай көмек көрсетпейміз. Жалпы керек нәрсесін жаңағы Арфанды дедік қой, олардың осы шығарып жатқан заводтармен келісім шартқа отырып, сол заводқа қаражатты аударамыз, және де ол келгенде СК Фармация оны керекті өңірге жеткізіп, алынған баланың тікелей сол денсаулық несіне, басқармасына тапсырады, содан ол бала барып емін алады. Жалпы біз ешкімге ешқандай қаржылай көмек беріліп жатқан жоқ. Біздің жалпы тұжырымдамамызда бекітілген өзіміздің механизмімізде қамқоршылық кеңесімен барлығы осы түрде жұмыс істеледі. Жақсы, рахмет. Келесі сұрақ. Спутник Казахстан. Тоже вопрос отправили. Расскажите о детях, получивших самое дорогое лекарство в мире. Как себя сейчас чувствуют дети? Назовите их количество. Сколько еще юных казахстанцев нуждаются в лечении Золгенсма? Всем ли детям, подавшим заявку, фонд одобрит лечение этим препаратом? Ну, я, наверное, начну с того, что при фонде создан экспертный комитет по орфанным заболеваниям. Там у нас являются членами и попечительского совета, и это общественные деятели, которые до фонда занимались орфанными направлениями заболеваний, в том числе и Аружан Саин. И в целом орфанные заболевания — это внутри порядка 66 наименований болезней. То есть там перечень большой, и, естественно, если необходима узкая специализация тот или иной врач, то его приглашают на это заседание. У нас препараты Золгенсма вот получили 4 ребенка: Айсина Айнамкөз, дальше Аскар Фатима, Сулеймен Амина и Жамбербай Айсизм. Все эти дети имеют заключение экспертно-консультативного совета. Это обязательное такое правило. Почему? Потому что мы не можем определить, какому ребенку какой препарат назначают. И в соответствии с их назначением, если ребенку есть заключение ЭКС на Золгенсма, он проходит у нас экспертный комитет. Экспертный комитет нам выносит свой протокол о том, что рекомендует правлению приобрести этот препарат. Мы сразу же заключаем договор с Новартисом. В целом я хочу сказать, что все деньги были перечислены Новартису напрямую.
в соответствии с контрактом. Минздрав определил нам организацию, где должно проходить это применение препарата, Институт материнства и детства. И сразу полврачей, которые должны будут участвовать, потому что Novartis каждый раз обучал и сам применял этот препарат детям и обучал наших специалистов, чтобы в дальнейшем это уже у нас было внедрено. Ведь этот препарат еще не зарегистрирован в Казахстане. И вот мы являемся фондом, который впервые в Казахстане эту практику начали применять, чтобы наши дети не ездили за границу за применением этого препарата, да, в Москву, в Дубай и так далее, а чтобы все-таки это проходило здесь, потому что реабилитация будет дома. Тем самым и родителям будет легче. Поэтому механизм такой. У нас недавно вот прошел еще один экспертный комитет, где подали еще одного ребенка на Золгенсма. В соответствии с протоколом самого производителя Novartis компании, этот препарат эффективен для детей до 2 лет с массой тела не более 13 килограмм. Поэтому только с их рекомендаций, только с их заключения мы можем закупить. Если этого нет заключения, то, естественно, этот вопрос в нашем фонде не рассматривается. Жақсы, рахмет. Келесі 4-я власть. Мадина Жатканбаева сұрақ қоям дейді. Рахмет. Сәлеметсіздер. Мына сіздердің сайттарыңызды қарай отырып, әлемдегі ең қымбат дәріні қаржыландыру үшін маңызды 3 жақты келісімге қол қойылған екен. Енді осы келісімдер сіздер осы ақпаратты жарыққа шығардыңыздар ма? Сайттарыңызда сол келісім шарттар бар ма? Қазіргі уақытта. Жауап берейін, иә, рахмет. Мен жаңағына ақпаратты бердім. Ол келісім шартты өзінің шығарып жатқан заводтың, Золгенсманың препаратының, Novartis'тың өзінің шарттары бар. Ол келісім шартты біз жариялап бір жерге тіркеп қоя алмаймыз. Алдында балалардың аттарында жария етуге рұқсат берілмеген. Өйткені ол препарат әр балаға өзіне арнайы жасалынатын нәрсе. Ол заводта ампулалар шығарылып жатқан жоқ. Ол баланы осы центрға материнство детства жатқызады. Ол баланың биоматериалдары алынады, ол Novartis'қа жіберіледі. Сол биоматериалдардың анализдарына қарай, сол балаға арнайы сол ампуланы шығарады. Сол үшін ол процесстардың бәрін жүріп, бітіп, енгізіліп, бәрі реттелмегенше баланың да атамағанға бізге осындай өздерінің ұсыныстарын берген. Жалпы енді біз ойладық, балаларға ем болса болды, қалғандардың бәрін енді біз келісім шарт бойынша барлығын жасап шықтық. Орталық, ана мен бала орталығы, біз оларға ешқандай қаражат аударған жоқпыз. Ол жасап жатқан процедураның осының центрі жалпы өзінің неврологиясы бар, 3-5 арасында балаларға арналған. Сол үшін енді компетентный болған соң, және де оның базасы дайын болған соң, денсаулық министрлігі осы орталықты бекітіп берген. Бүкіл процедуралар ол жерде тегін өткен. Ол да сұрақ қазір көп болып жатыр. Осыны пайдаланып, сіз сұрап тұрған соң айтып кетейін деген. Жақсы, енді осы тақырыпта қазір айтып кеткен, осы жерде сіздер өздеріңіз айтып кеткен препаратты жеткізуге және дәрігерлерді препаратты қолдану бойынша оқытуды ұйымдастырып жатырмыз дейді. 3 жақты келісім шартта осыны дайындады. Енді дәрігерлерді оқытуға сіздер қаражат бөлесіздер ме? Жоқ. Біз осы Золгенсманы келіп Novartis үйреткеніне, көрсеткеніне, компетенцияларын көбейткеніне біз ешқандай қаражат төлеген жоқпыз. Біз тек қана сол ампуланың бағасын ғана аудардық. Ол тек қана сол арнайы балаға. Жаңа мен айтып кеттім ғой, ол ампуланы шығарса, басқа балаға қою мүмкін емес. Ол тек қана сол үшін. Қалғанның барлығы өзі енді Novartis'та ойлайды ғой, жалпы Қазақстанда бұл препарат регистрация өтсе, тіркелсе, бұл жерде де компетенция осы ашылса дұрыстап, және де басқа да мәселелер, енді басқа да мемлекетте болып жатқан, тіркеліп жатқан сол процедуралы өтсе, жақсы болатын еді, екі жаққа да. Біздің Қазақстанға да, ол Novartis'қа да, сол үшін оларды өздерінің үлестерін қосып жатырды, өйткені біз бірінші бастама болған соң. Жақсы, жаңа сіздердің өздеріңіздің осы жерде болашақта тағы да жобаларды
қосқыларыңыз келіп отыр ғой. Жаңағы мектепте, ауылдарда деген сияқты робототехника дейсіздер, басқа саласы бойынша сіздер өздеріңіздің тараптарыңыздан бір көмек көрсетеміз деп отырыңыз. Енді осыған орай біздің білім министрлігіне осы мектепті дамыту, ауылдағы мектепті дамыту, біздің әр саладағы әр сұрақтар бойынша бізде әрбір министрліктер бар ғой жауапты. Неге осындай жобаны сіздер өздеріңізге қолдарыңызға алып жатсыздар? Ол кісілерге жылда мемлекеттік бюджеттен қаражаттар сол мектепте, ауылдағы мектепте көтермелеу бойынша, әр солардың мәселелесін шешу бойынша жергілікті әкімдік бар, министрліктер бар, сол кісілердің бюджеттерінде оның бәрі қарастырылған ғой, ол мәселелердің бәрін шешуге. Неге сіздер тағы да оған қосымша қаражатты бөліп, өздеріңіздің тараптарыңыздан ақшаны бөлмекшісіздер? Осы бюджеттен қай салаға ақша бөлінеді, біз оған қосымша ешқандай ақша қоспаймыз. Анау дәрі жөнінде айтсам, қанша қаражат бөлінсе де, анау тіркелмеген дәрі болса, бюджеттің ақшасына оны ешкім ала алмайды. Ол біздің Қазақстанда тіркелмеген дәрі. Анау орфанный ауыр дейді ғой, ол жиі кездеспейтін өте ауыр диагноз. Сондықтан дәрінің көбі Қазақстанда тіркелмеген. Мәселе ақшада емес. Мәселе бюджет Қазақстанда тіркелмесе, бюджеттің ақшасына оны ала алмайсыз. Сондықтан біз ешқандай Минздравпен біз ешқандай неге қарсы шықпаймыз, олардың жұмысына, олардың жұмысын істемейміз. Екіншіден, білім жағында бізде ешқандай бюджеттің орнына ешқандай шығын жасамаймыз, өйткені қазір мен айтқан жобалар ол бюджеттен осы жобаларға ешқандай бюджеттен ақша берілмейді. Берілсе, біз оған кіріспейтін едік. Әйтеуір тек қана біздің мемлекет бюджеттің ақшасына жасап тұрса, керемет болатын еді. Бірақ ондай жағдай әзірше жоқ. Әзірше көп салаларда осындай біздің қор сияқты қосымша көмек халыққа керек. Сондықтан біз сондай салаларды тауып, сондай салаларда көмек беруге дайынбыз. Бәр жерде беріп жатырмыз деп айтуға болмайды, өйткені біз қазір жобаларды дайындап жүрміз, бірақ біздің мақсатымыз сондай. Жақсы, енді үшінші сұрақ нақтылап кетейінші. Осыдан бері жаңа әріптестеріміз бәрі осы сұрақты көтеріп жатыр, осы айлық жөнінде. Сіздердің алатын айлықтарыңыз 580 дегенсіз, бірақ сіздер осы айлықты қояр кезінде сіздер өздеріңіз айтқан боласыздар. Осы Қазақстан Республикасы бойынша біздің орташа жалақыға қарай біз өзіміздің айлығымызды қойдық деп, бірақ орташа жалақы бүгінгі күнге жаңағы 240-250 мыңды құрап отыр. Бұл туралы біз ақпаратты ұлттық жаңағы экономика министрінен алған болатынбыз бұл сұраққа, бірақ орташа жалақы бүгінгі күнге дейін әлі өспейді, оны бірақ қарастырып жатырмыз деп сөйтіп айтқан болатын. Енді бүгінгі күнге біздің орташа айлық 240-250, сол салада неге өздеріңізге сондай айлық қарастырмадыңыздар? Бірақ оған сіздер жаңа айтып кеттіңіздер ғой, біз жұмыс істемейміз. Енді басқа азаматтар бар шығар, жұмыс істейтін, сонда 240-250-300 мың жуығында. Оның алдында айтып кеттік, бұның алдында да брифинг болды. Жалпы Қазақстан бойынша деген жоқпыз. Біз айттық, орталық министрліктердің алып отырған жалақысының орта көлемі дедік. Енді бізде ешқандай премия жоқ дедік, ондай керемет сос пакетіміз болып тұрған жоқ. Бірақ қараңыз, біздің штатымыз аз болса да, біз бүкіл Қазақстанға жұмыс істеп жатырмыз. Бізде филиалдарымыз жоқ. Қазіргі келіп түскен 35 мың өтінім бар.
35 мың өтінім, ол жай ғана кнопка баса салу емес, әр өтінімді оқып шығу, қарап шығу, сәйкес келу, сәйкес келмеу, қай жерде қандай сұрақтар бар, қай жерде қандай не қарастырылған. Оның артында жобалар бар. Бір енді проектный менеджер деп өзіңіз қазір ұсыныс жасаңызшы, қандай жалақы алады дегендей. Проектный менеджерлер 900 мың, 600 мың, одан ең кем дегенде 450 мыңнан кем түспейді. Өйткені ол кісілердің білімдері де басқаша. Ең қиыны бұл жерде жай ғана менеджер жұмыс істей алмайды. Бізде ол маман, тәжірибесі бар маман. Өйткені әртүрлі аурудың жалпы оның групптарға топтап бөліп, оның қай мемлекеттік органның запросын жасап, қай жерге жазып, қандай формулировка болу, оның жіберілген диагнозын да оқу, ол да оңай емес. Сол үшін біз басында айтқанымыз орталықтағы министерстволардың орта көлеміндегі жалақы істедік. Қазақстан бойынша емес. Біз қоғамдық қорлармен, қайырымдылық қорлармен, үкіметтік емес ұйымдармен жұмыс істейміз серіктес болып. Жаңа айтып кеттік қой, біз ешқандай өзіміз жоба ойлап таппаймыз. Осы кісілердің осы уақытқа дейін өздерінің жасап жатқан жобалары бар. Былай қарасаңыз, қайырымдылық салада көптеген мәселелер осы қорлар арқылы шешіліп те жатыр. Бірақ жақсы жобаны неге басқа жерге де жасамау, оны көбейту мәселесін сол моментте біз ғана қосыламыз серіктес болып. Ол жерде біз ешқандай қаржыны қорға аудармаймыз, басқа мемлекеттік емес ұйымдарға да аудармаймыз. Біз тек қана жобаның өзіне салуымыз мүмкін. Сондай мәселе. Соның барлығы бізге бірнеше біз брифинг жасадық. Жалпы өзіміздің сол үкіметтік емес ұйымдармен барлығын түсіндіріп кеткенбіз, барлықтардың сұрақтарына жауаптарын да бергенбіз. Қазіргі кезде өздерінің ұсыныстарын бізге жіберіп жатыр сайт арқылы. Рахмет. Рахмет, және соңғы сұрақ қалған екен. Zoom арқылы Марат Башимов, Человек и закон. Марат, сіз эфирдесіз? Марат Башимов. Меніңше жоқ сияқты. Ендеше көп рахмет. Хотел сказать, что я всегда по началу. Марат Башимов. Алло. Ярайт, көп рахмет. Сау, саламат. Алло. Вы дайте мне выступить. У меня просто надо срок. Во-первых, журналисты все спрашивали справедливые вопросы. Но все отдается на усмотрение. Правовое поле недостаточно регламентированное. То есть субъективизм и коррупционные проявления могут быть. Мне бы хотелось обратить внимание вашего коллектива, потому что у нас это делается очень просто. Все посмотреть, скажут, поддержи мой проект, это уже коррупционные вещи какие-то, да? Поэтому просьба обращать на это внимание. Еще раз говорю, здесь все у вас идет на усмотрение. Зыбкое правовое поле. Очень трудно определить где-то там, где-то так. То есть субъективизма много. Поэтому хочу фонду только пожелать. Большинство вопросов я получил ответ. Спасибо вам за ваш вопрос, за ваше мнение. Да? Я прокомментирую все-таки его. Понятно, что мы, когда я сказал, что там 2 недели назад нам утвердили планы работы, одним из важнейших пунктов является формализация всех процессов и процедур. Поэтому в этом направлении мы работаем с тем, чтобы, если попечительский совет нас будет контролировать, понятно, что нужна нормативная база, отталкиваясь от которой можно было бы вообще кого-либо проверять, в том числе и правление. Поэтому в этой части мы, безусловно, работу проводим, и с вашим мнением, с вашими опасениями относительно присутствующих рисков я соглашусь. Спасибо. Вам спасибо.
внутренние нормативные документы, в той мере, в какой они должны быть разработаны, в этом фонде, безусловно, будут. У нас очень большой список документов, которые мы должны сделать, и дальше нас будут контролировать, исходя из того, каким образом эти документы, нормы, пункты этих документов выполняются. Спасибо всем за ваши вопросы, за интересную беседу. До следующих встреч. Рахмет, көп рахмет. Сау болыңыздар.